Таразда быйылдын өзүндө 212 өрт окуйгасы орун алыпты. Онун салдарынан 3 адам каза тапкан. Шыгын Орасан өрт сөндүрүүчүлөрдүн шашкан суу менен жаккан майынын өзүнө 31 миллион 590 миң теңге жумсалган. Мәселе маңызды, сондуктан кала акимы Бакчан Орунбековдун төрагалыгы менен сауда орталыктарынын өрт коопсуздугу боюнча жыйын өттү. Такырыпты тилчи тарыкатсын. Өрт коопсуздугу. Әдеттегидей жыл басынан бери кайта-кайталанган окуялар Қазғатар баяндалды. Сол баяғы есепсіз цифрлар. Апаттың зардабы мен салдары секілді жыл сайын азаймай отырған көрсеткіштер. Басқарманы жүргізіп жатқан жұмыстарға қарамастан қаламанда кейбір базарлар мен сауда орталықтарында өрт оқиғалары орын алуда. Соңғы жылдар орын алған өрт оқиғаларын атап айтқанда, бірінші 2019 жылғы 2 желтоқсанда 0 сағат 01 минутта Тараз қаласы Сатпай көшесі 5А мекенжайында орналасқан Нуралы жауапкершілік серіктестігінде қарасты 2-ші қабатты ғимараттың 2-ші қабатында Еврика сауда орталығы өртенуі болды. Мұндағы нақты себептер де айтылғандай болды. Сол баяғы себептер электр сымдарының дұрыс ретпен орналаспауы, жауапты басшының салғырттығы, қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтамау. Осылар өкінішті оқиғаларды жиілетуде, бастысы өртпен күрес емес, оның алдын алу екені де түсінікті. Осы жыл бойындағы 3 рет қайталанған Бөлінген қаржы да көбейіп жатыр. Бірақ өрт азаймай отыр. Мамандар алдын алғысы келетіні рас болса, зардаптың салдарымен емес, себебімен күресу керек. Жиынның түйіні осы. Дәурен Доғдырбай, Ғалымжан Есенбаев, Айқын ақпарат.